Саламатсыз ба, құрметті студенттер. Батыс Европа елдерінің сыртқы саясаты 1945-1991 жылдардағы пәні бойынша дәріс тақырыбы. 1945-1991 жылдар аралығындағы Ұлыбритания. Тақырыптың негізгі сұрақтары силабуста көрсетілген. Дәрістің мақсаты. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейінгі Ұлыбританиядағы саяси өзгерістер, әлеуметтік-экономикалық даму туралы мағлұмат беру арқылы білім-білікті қалыптастыру. Ұлыбританияның ішкі және сыртқы саясаты туралы тарихи деректер арқылы көздерін жеткізіп, дұрыс түсініктерін қалыптастыру. Екінші дүниежүзілік соғыстан жеңімпаз болып шыққанымен, Ұлыбританияның экономикалық және саяси позициясы едәуір әлсіреді. Адам шығыны бірінші дүниежүзілік соғысқа қарағанда аз болды, бірақ материалдық шығындары бірнеше миллиард фунт стерлингке жетті. Ұлыбритания ақышқа ұзақ уақыт бойы экономикалық және саяси тәуелді болып қалды. Ұлыбритания өнеркәсіп өндірісінің өсу қарқыны жөнінен жетекші капиталистік елдерден көп қиын қалды. Құрметті студенттер, осы слайдта Ұлыбританияның соғыстан кейінгі жағдайы қалалары көрсетілген. Ұлыбритания экономикасы соғыстан дағдарыс жағдайында шықты. Соғыс жылдарында Ұлыбритания ұлттық табысының 25%-нан айырылды. Онымен қоса ол өзінің бірқата сыртқы қаржы активтерін жоғалтып, ақышқа және өзінің доминиондарына қарыздар болды. Соғыс қажетіне алтын қорының едәуір бөлігін және шетелдерге салымдарының 1/4 бөлігін жұмсады. Елдің мемлекеттік қарызы өсті. Соғыс жылдарында Ұлыбританияның коммерциялық экспорты қысқарып, сауда флотындағы кемелер саны да азайды. Британия домиондары өздерінің экономикалық және саяси тәуелсіздікке икемді екенін дәлелдеп берді. Отарлардағы ұлт-азаттық қозғалыстар етек жайып өрши түсті. Соғыс жылдарында Уинстон Черчилль үкіметінің қолдауына сүйенген консерваторлар, лейбористтер мен либералдар коалициясы ұлттар мен ұлыстардың бірлігін нығайтып, басын біріктіруге маңызды рөл атқарды. 1945-1951 жылдардағы лейбористтік үкімет. Лейбористтер сайлаушыларға әлеуметтік салада реформалардың кен бағдарламасын ұсынды. Бұл бағдарлама болашаққа бетбұрыс деп аталды. Ал консервативтік партияның айқын бағдарламасы болмады. Олар тек қана Уинстон Черчилльдің беделіне арқа тұтты. Лейбористтер партиясының билікке келуі және Клемент Этли үкіметінің саясаты. Осымен лейбористтік партия 1945 жылғы сайлау науқанына таңғалықты дайындалып, көңілге қонымды жобаларын ұсынды. Партияның бұл жобасы Британ экономикасы мен әлеуметтік салаларын жаңартып, ауқатты мемлекет негізінен құрастырамыз деген қағидаға сүйінді. Бұл үшін экономиканың бірқатар салаларын мемлекет қолына көшіру арқылы қоғамның барлық мүшесінің жағдайын жақсартып, тұрақты молшылыққа қол жеткізуге болатын деген ұмтылыс пайда болды. Лейбористтер өздерінің Ұлыбритания социалистік ынтымақтастығын құруға ұмтылған партия екені туралы мәлімдеді. Осы слайдта Клемент Этли бейнесі көрсетілген. 1945 жылғы 5 шілдеде өткен сайлау қорытындысы лейбористтер қауымдық палата шеңберінде ірі жеңіске жеткенін көрсетіп берді. Клемент Этли бастаған лейбористтік үкімет
алдында аса ірі саяси, экономикалық және қаржы мәселелер тұрды. 1945 жылы тамызда Құрама Штаттар Ұлыбританияға ленд-лиз арқылы қаражат төлеуді тоқтатты. Лейбористер үкіметі АқШ пен Канададан қарыз сұрауға мәжбүр болып, 1945 жылғы желтоқсанда және 1946 жылғы наурызда 5-6 миллиард доллар мөлшерінде қарыз алды. Азық-түлік тауарлары және тұрмыстық заттар карточкалық негізде сатылды. Бұл қыспақтан шығу үшін лейбористер үкіметі жоспарлы экономиканы кеңейтіп, мемлекеттің тікелей әлеуметтік қамқорлығын орнатуға мәжбүр болды. Бұл үшін көмір, болат және газ өнеркәсіптері, электр қуаты және автокөлік салалары мемлекет қолына көшті. Ағылшын банкі де мемлекет қарамағына алынды. 1945-48 жылдары әлеуметтік қамсыздандыру және денсаулық сақтау салаларына жаңа жүйе енгізілді. 1948 жылы Британия экономикасы соғысқа дейінгі деңгейіне жетіп, елдің әлеуметтік жағдайы тұрақталды. Бірақ мемлекеттің шаруашылық жағдайына тікелей араласуы жеке меншік секторына тиісті қаржы мөлшерін едәуір қысқартты. Мемлекеттің қаржыландыру ісі күннен күнге әлсірей түсті. 1950 жылы Климент Эдли кабинеті Маршал жоспарынан бас тартуға мәжбүр болды. Бұл жылдардағы жағдайды Ұлыбританияның соғыс жылдарындағы премьер-министр Уинстон Черчилль триумф және қасірет деп атады. Құрметті студенттер, осы слайдта Уинстон Черчилльдің бейнесі көрсетілген, назар аударыңыз. Эдли кабинеті сыртқы саясатында 1946 жылғы 5 наурыздағы Уинстон Черчилльдің Фултон қаласындағы сөзін қостап, қырғи қабақ соғыс тартысына жол ашты. Англияның АқШ пен ерекше қатынастар және Атлантикалық ынтымақтастық принципімен жақындасу жоспарланды. 1946 жылы Британияда атом бомбасын жасау туралы шешім қабылданды. 1948 жылы Британия Батыс Одақ бірлігіне, 1949 жылы Европа кеңесінің мүшелігіне қабылданды. 1949 жылы Ұлыбритания мен АқШ үкіметі солтүстік Атлант блогын НАТО құрушылардың алдыңғы тобында болды. Консерватор билігі кезі 1951-64 жылдары. 51 жылы өткен сайлауда консерватор партиясы жеңіске жетті. Уинстон Черчилль қайтадан үкімет басына келді. Консерваторлар, лейбористер құрған әлеуметтік құрылымды өзгертпеді. Оған қоса олар мемлекеттік алақуалды жақсарту идеясын қабылдады. Экономиканың даму барысында консерваторлар шойын өндіру өнеркәсібімен автокөлік жолдары саласын мемлекет меншігіне алды. Импорттың қысқаруына байланысты азық-түлік бағасы өсті. 1950 жылдардың ортасында қарай Ұлыбританияның экономикалық жағдайы біршама жақсартты. Консерваторлық кабинетінің ең өзекті міндеттерінің бірі Британия ұлттар достастығы тобындағы байланыстарды барынша сақтап, Ұлыбританияның ықпалын бұрынғыдай іске асыру болады. 1952 жылы Ұлыбритания Европаның көмір және болат бірлігі ұйымының құрылығын қолдап, Европада ықпалдастық талпынысты және елді НАТО блогына енгізуді барынша жақтады. Уинстон Черчилль қызметінен кеткен соң консерваторлық кабинетінің басшылығына Антони Иден келді. Жаңа премьер-министр бұрынғы кабинетінің саясатын жалғастырып, кабинет құрамындағы орта буынның соңына қосылды. Халықаралық қатынаста консерваторлық партиясы АқШ-тың сыртқы саясат бағытын қолдады. Құрметті студенттер, осы слайдта Антони Иден
бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Ұлы Британия оңтүстік шығыс елдері ұйымына Багдад пактісіне мүше болып кірді. 1956 жылғы қазан-қараша айларында Ұлы Британия Франция мен Израильге қосылып, Египетке қарсы соғыс ұйымдастырды. 1956 жылы Суэц канал аймағындағы тартыстың сәтсіздігі Антони Идин кабинетін қызметтен кетуіне себеп болды. Жаңа үкімет консерваторлар Гарольд Макмиллан басқарды. Гарольд Макмиллан жетекшілігі кезеңінде мемлекеттік саясаты жаңарту әрекеті байқалды. Осы слайдта Гарольд Макмиллан бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. 1950 жылдардың соңында Германия ал 1960 жылдардың соңында Жапония өнеркәсібін өнімін өндіру дәрежесі жөнінен Ұлыбританияны басып озып, оны капиталистік дүниеде 4-ші орынға ығыстырды. Екінші дүниежүзілік соғыстан кейін Британ мемлекетінің отарлық жүйесі күйрей бастады. Ұлт азаттық қозғалысын мықтап өрлеуіне байланысты Британ мемлекеті Үндістанға тәуелсіздік беруге 1947 жылы мәжбүр болды, бірақ елді діни наным бойынша екіге бөлінді. Бирма мен Цейлон, Шри-Ланка егемендік алды 1948 жылы. Езілген халықтардың күресі Ұлыбританияны отар елдерінің бәріне дерлік тәуелсіздік беруге мәжбүр етті. 1950 жылдарда отарлық империяның ыдырауы туралы болжам шындыққа айналды. Ұлыбритания өз отарлары Үндістанға, Бирмаға және Цейлонға тәуелсіздік беруге барды. Құрметті студенттер, осы слайдта Индия картасы көрсетілген. Мұндай жағдайда Британияның беделін сақтау үшін Гарольд Макмиллан көп нәсілдік ассоциация деген идеологиялық бағытқа жол ашты. Байсалды және либералдық даму саясаты негізінде ол шығыс және орталық Африкадағы Ұлыбритания отаршылдық үстемдігінен бас тартып, билікті жергілікті қара түсті халықтар өкілдеріне қайтару ниетін білдірді. 1960 жылдарының басында барлық Британия отарлары тәуелсіз алды. 1970 жылдарының басында Британ империясының бар болғаны Гонконг, Гибралтар, Белиз аралдары сияқты қалдықтары ғана қалды. Британия империясы ұлттар достастығы деп жаналды. Ол тәуелсіз егеменді елдердің ірікті қауымдастығы ретінде қаралды. Құрметті студенттер, осы слайдта көрсетілген Бирма ескерткіштері және Цейлон туралы еңбек. Назар аударыңыз. 1964 жылы кезекте парламент сайлауында күшті тартыс кезінде лейбористер жолы болып, лейбористер және ғылыми революция деген өздерінің бағдарламаларын қабылдады. Лейбористтің Гарольд Вильсон үкіметі бірінші ұлттың 5 жылдық экономикалық жоспарын қабылдады. Үкімет бизнес кәсіподақтың бірлескен әрекетін қамтамасыз етуге тырысты. Ниет туралы декларация бағынан және еңбек ақының өсуін белгілі мөлшерлерге шектеуді ұсынды. Қара металлургияны мемлекет қарамағына алды. Сол кезде солтүстік Ирландиядағы католик пен протестант топтардың арасындағы қақтығыстар жиілей түсті. Сыртқы саясатта Гарольд Вильсон елдің жалпы нарыққа араласуы туралы мәселе қойды. Франция 1973 жылға дейін оған қарсылық білдірді. 1970 жылдардағы жаңа консерватизм деген. 70 жылы парламент сайлауында консерваторлар жеңіске жетті. Жаңа үкіметі Эдвард Хит басқарды. Оның экономикалық саясаты өндірістің дамуын үдетуімен сипатталды. Бұл саясат жұмыссыздар санын өсірді және құнсыздану мен күрестің құралы ретінде кәсіп одақ ұйымдарына қарсы заңдар қабылдауға мәжбүр етті. Осы слайдта Эдвард Хит бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз.
50-60 жылдарда байқалған Ұлыбритания өндірісіндегі ерекше құбылыс бұл ел экономикасына американ капиталының енуі. 70-ші жылдар басында байқалған экономикалық дағдарыс белгілері Ұлыбритания экономикасында анық сезілді. Өндіріс мөлшелері қысқарды, инфляция тұрақты процеске айналды, жұмыссыздар саны тоқтаусыз өсті. 1979-97 жылдары Маргарет Тэтчер дәуірі деп аталады. 79-шы жылы сайлауда женіске жетудің бұрын консервативтік партия дағдарыстан шығудың дұрыс жол атты бағдарламасын жасап, партияның жаңа басшысы етіп Маргарет Тэтчерді сайлады. Жаппай жұмыспен қамтамасыз ету, әл ауқатты мемлекет және бюджет дефициттігі туралы бұрынғы идеялар лақтырып тасталды. Экономика мен әлеуметтік саладағы жаңа саясат тэтчеризм деген атақ алды. 1980-ші жылдарды монетарлық саясат жүргізу нәтижесінде инфляция азайтып, инвестициялы көбейтуге жағдайлар туды. Нәтижесінде осы монетарлық саясат жүргізуінде бұрынғы 10 жылдықтағы тоқыраудың орнына Ұлыбритания өндірісті дамытудағы секіріс жасап, еңбек өнімділігі жағынан европалық капиталистік елдердің бәрін басып озады. Ақыр соңында Тэтчер үкіметті қаржы жинауға жағдай жасау үшін жаңа салық саясатын жүргізу жолына түсті. 1921 жылы Ирландия Республикасы құрылғаннан кейін Ұлыбритания өзінің құрамында халқының 1/3 католик дініне, ирландықтар мен 1/2 Шотландия мен Уэльстің шыққан протестанттар құрайтын аралдарын 6 солтүстік графтығын Ольстер алып қалған болатын. Екі діни қауымның арасында қарым-қатынастар әдетті дамудамайлы болып келетін. 1968 жылы католиктер азаматтық құқықтар үшін қозғалысы басталды. Ольстер дағдарысы деген. Бұл ереуілді қуып таратудың кейін Ольстерде таппай тәртіпсіздіктер басталды. Бұл слайдта Ирландия картасы көрсетілген. Назар аударыңыз. Тәртіп орнату үшін Ұлыбритания Ольстерге әскер енгізді. Ирландия республикалық армиясы ИРА жасырын экстремистік ұйым ағылшын солдаттарына қарсы террормен жауап берді. 1960-80 жылдардағы Шотландия мен Уэльсте ұлттық және мәдени автономия үшін қозғалыс жандана түсті. Шотландия мен Уэльстегі 70-ші жылдардағы өткізілген референдумдар автономиялық басқаруды беру жоспарын қолдамады. Бірақ деволюция Шотландия мен Уэльс халқының қолдауына ие болды. Фолкленд соғысы. Атлант мұхитының оңтүстігінде Фолкленд, Мальвин аралдары 1592 жылы ағылшын теңізшісі Дэвис ашқан. 1764 жылы оны Франция отарлады, кейіннен Испанияға берілді. 19-шы ғасырдың 20-шы жылдары Аргентина бақылауында өтті. 1833 жылы аралдарды Ұлыбритания жаулап алып, ағылшын әскери базасын орналастырды. 1982 жылы Фолкленд аралдары үшін Аргентина мен Ұлыбритания арасында әскери қақтығыс болды. Бұл соғыс Ұлыбританияның аралдарға толық иелік орнатуымен аяқталды. Консервативтік партия 1983-1987-1992 жылдары парламент сайлауында жеңіске жетіп, 16 жылдан аса уақыт мемлекет басқаруды өз қолында ұстады. Бұл Ұлыбритания үшін рекорд болды. Бірақ Маргарет Тэтчер тұсында жаңа мәселелер бой көтерді. Солардың нәтижесінде ол консервативтік партиясының басшысы қызметінен түсті де партия келесі сайлауда жеңіліс тапты. Дегенмен Маргарет Тэтчер кезеңінде жаңа мәселелер туындады. Сондықтан ол консерваторлар партиясы басшылығынан кетіп, 1990 жылы қарашада Британия жаңа премьер-министрі Джон Мейджорды мойындады.
Құрметті студенттер, осы слайдта Джон Мейджордың бейнесі көрсетілген. Назар аударыңыз. Қазақстан Ұлыбритания қарым-қатынастары. Осы слайдқа назар аударыңыз. 19 қаңтарда 1992 жылы Қазақстан Ұлыбритания дипломатиялық қатынастар орнатылды. Осы слайдта елбасы Нұрсұлтан Назарбаев және Ұлыбританияның басшысы арасында кездесу көрсетілген. Назар аударыңыз. Осы бүгінгі дәріс тақырыптың бекіту сұрақтары. Силабусты көрсетілген. Назар аударыңыз. Осы лекция бүгін тақырыбы аяқталды. Ұсынған әдебиетке назар аударыңыз. Құрметті студенттер, назарларыңызға көп-көп рахмет. Сау болыңыз.